Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге ең танымал құрамы небәрі 5 ингредиенттен тұратын, өте оңай дайындалатын, дәмі керемет испан чизкейкінің рецептісін ұсынамын. Бізге қажетті ингредиенттер творожный сыр, қант, жұмыртқа, сливки және жүгері крахмалы. Бұлардың барлығы бөлме температурасында болуы тиіс. Ең алдымен творожный сыр мен қантты миксердің төмен жылдамдығында немесе венчиктің көмегімен араластырамыз. Ұзақ араластырудың қажеті жоқ. Содан соң бір-бірлеп жұмыртқаны саламыз және де төмен жылдамдықта араластырамыз. Бөлме температурасындағы тұрған 33 немесе 35% сливкиді құямыз. 33%-дан төмен сливкилер жарамайды. Енді форманы дайындап аламыз. Видеода көрсетілгендей етіп дайындаңыздар. Форманы дайындап болған соң, соңынан крахмалды салып, лопатканың көмегімен жақсылап ауасын шығарып араластырамыз. Чизкейкті формаға құямыз және оның формаға бір тегіс бір келкі таралуын қамтамасыз етеміз. «220 градуста 40 немесе 45 минут пісіріп аламыз. Пештен шығарған кезде чизкейк өте қатты көтеріліп тұрады, суыған соң түседі. Бұл испан чизкейкінің ерекшелігінің бірі ол күйіп пісуінде. Міне осымен бізде чизкейк дайын. Баршаңызға ас болсын. Сіздерге видео ұнаса лайк басып пікір қалдырыңыздар.